Скоро 10 лет, как мы здесь встречаемся вот в эти майские дни, 18 мая. Вот. До этого проводим волейбольный турнир, посвященный нашей встрече. И каждый год я желаю нашей молодежи одно и то же. И в этом году хочу пожелать Елим Самамбулсу. Самое главное, чтобы наша страна сохраняла свое спокойствие, единство. Вот. Ради этого мы все живем, ради этого мы трудимся и стараемся быть здоровыми. Олжас Омарулы Сүлейменовтің туған күні. Қазақ ауыл шаруашылығы білімі және ғылымының қарашаңғырағы Қазақтың ұлттық аграрлық университетінің жанында Олжас Омарұлы Сүлейменов атындағы гуманитарлық білім беру тәрбие институты жұмыс жасайды. Қазір біз университетіміздің жанында құралған институттың жанында құралған 22 ұлттың балаларынан бірінші студенттік ассамблея. Халық ассамблея дейміз, соның студенттік ассамблея Олжас Омарұлын есін алынан тосып алды. Біз бірінші сол бүгінгі бағдарламамызда Олжас Омарұлының творчествосы туралы, өмір жолы туралы. Біздің балаларымыз сол төрт тілде, қазір бес тілде деп маған айтып отыр, сол Олжастың творчествосы туралы. Мына көркемдік, театрлық көрінім, композиция қойылады бүгін. Сол Олжекең жас кезінде студент болғанынан бастап, содан кейінгі Москвада оқығаны, содан кейін Қазақстанға келгені, бірінші шығармалары, солардың барлығы бүгінгі күнге дейін студенттеріміз сол 2 сағаттық сондай театрланған көрініс көрсетеміз. Соның қазір содан кейін біз Олжас Омарұлының институтына барып, Олжас Омарұлы атынан таза ер мұражайы анықталған. Ол Невада Семипалатинск, көздеріңіз білесіздер. Ол жерден мына мемлекет қоғам қайраткері ретінде сол Невада Семей қозғалысын басқарды. Бірінші осы ядролық жарылысты тоқтатуға ерекше өзін еңбегін сіңірді. Соған байланысты таза ел атты мұражайын жасадық. Олжекеңнің институтын бүгін сонда жастарымыз тосып отыр. Бүгін енді толығымен осы Олжастың туған күніне басталады. Университетіміздің студенттері өте қуанышта. Неге десеңіз, еліміздің біртуар азаматы, мына планетарлық әлемдік аты бар Олжекең университетке жылда келіп тұрады. Уақыты болғанда шетелден уақыты бос уақытта университетке келіп, ауылдан келген балалармен кездесіп, соларға жүрек жарды өзінің өмір жолындағы ерекше сәттермен бөлісіп, кездесіп, өзінің творчествосынан өлеңдерін оқып беріп, осы ауыл балаларынан ешқашан Олжеке өзінің көңілін аяған емес. 3 күн болды. Біз 15-і, 16-сы, 17-сі 3 күн волейболдан Олжас Омарұлы Сүлейменовтың жүлдесіне турнир өткіздік. Республикамыздың әр аймағынан 9 команда келді. Өзбекстаннан команда келді, Қырғызстаннан, Россиядан команда келетін еді. Түрлі себептермен келе алмай қалып отыр. Турнир өте қызықты өтті. Барлық ойындарда Олжекең өзі ойнады. 79 жаста Олжекең үш партия, біз енді партияды 5 партия жасаған жоқпыз, 3 партия жасадық, соның 3 партиясын бәрінде ойнап отырды, 3 күн ойнады. Біз мына Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ардагерлер командасы, жасы 50-ден асқан азаматтарымыз, Олжекең бастаған бірінші орын алдық. Кеше алтын медаль алдық. Екінші орынды Өзбекстанның командасы алды. Үшінші орынды Тараздан келген командамыз. Төртінші орынды Өзбекстаннан келген команда. Айта кетуіміз керек. Бүгінгі волейболдық қозғалыс жалпы осы халыққа қызмет атқара отырып үлкен тәрбиелік маңызы бар. Алматы қаласы облысының волейбол федерациясының бастығы, республикалық волейбол федерациясының орынбасары Амандық Ғабасұлы Баталов басқарды. Ал Жамбыл облысынан, Жамбыл облысының әкімі
Көкірекбаев, Кәрім Нәспекұлы басқарып келді. Сол сияқты әр облыстан белгілі еліміздің азаматтары осы волейбол ардагерлер командасын үлкен орнын жолын көтеріп отыр. Біз бәріміз студенттердің атынан, бүгін қонақтардың атынан, ұстаз ғалымдардың атынан, Олжас Омарұлы, туған күніңіз құтты болсын. Көп жасаңыз, халқыңызға атқарып отқан еңбегіңізді халық біледі. Біз сізді жақсы көреміз, Олжеке. Тем замечательно, что это воодушевлено Алжазу, что содержание Алжаза, его мир, его планетарная вселенная Алжаза, где и стихи, и кино, и общественная его жизнь, и его невероятные качества, прорывные, когда он вдруг пишет в одну ночь поэму. Кто-то мне рассказывал, вдруг не мог достучаться, полез по водосточной трубе, а он сидит шестой час утра, он дописывает о Гагарине. Наше дальнее знакомство, я когда приехал на Иссык-Куль, этот раз я ехал на Туюксу, в лагерь. Там нас отняли деньги, и за нас заступились какие-то вот здесь вот, где-то на Абае, трое мальчишек против какой-то ватаги, вот Алжас был во главе. Такая какая-то в нем неустрашимость, решимость, худенький еще, вот, тонкорукий такой парень. Ну и Алжас подошел, что там с ними, стукнулись они или что-то он сказал, деньги нам вернули. Была такая предстреча. Наш Алжас феноменальный парень на все времена. Сейчас привезли книгу, которая издавалась только в Нью-Йорке. Это 22 мудреца. Со всего мира собрали выдающихся людей. Это 22 человека. И среди них Алжас Омарович. Это со всех континентов, со всех регионов. Американцы, англичане, французы, итальянец, по-моему, там есть. Вот. И сейчас нам удалось эту книгу в издательстве Московского университета, вот буквально несколько экземпляров, она на вес золота. Эта книга «Как устроить мир дальше». Это на 2070 год. Вообще, как вот дальше двигаться? Потому что мир очень подвижен, очень изменчив. Вот раньше было два полюса, противостояние какое-то. Сейчас этого нет. И сейчас нет даже единого, вот США как себя считает, этого нет. Поэтому сейчас востребованы идеи, как дальше миру двигаться без войны, без насилия, чтобы это была продуктивная жизнь. И вот там у Алжаса Омаровича, по-моему, самое сложное интервью на 17-18 листов. И он, ну, как мудрец, как философ, как прагматик, как поэт, он все вот раскладывает по полочкам. Там несколько глав. И вот его глава, как мне тоже видится, то есть вот как теорию с практикой, как это вот внедрить, как облагородить этот мир, чтобы